Тазының аты кім? Қарлығаш. Қарлығаш. Аршат, қараш, мына жерде құлыншақ кім? Мына. Таба аламыз ба? Ой, мерген менің балам құлыншақты алады. Ой, мына құлыншақ екен, аха. Қуыр, қуыр, қуырмаш, балапанға бидай шаш. Сен қойға бар, сен сиырға бар, сен атқа бар, сен құлынға бар, сен қозыға бар. Май бар, шай бар, қант бар, тәтті бар, қолтық бар, қытық бар. Ат секіріп жатыр ма? Иә. Алысқа секіріп жатыр ат. Ойнап секіріп жатыр. Аяғы дәу ғой оның. Сосын алысқа секіреді, аха. Мына жақына артына. Ой, жарайды, міне күшті менің балам. Жапсыра аласың ба? Ой, жарайды, менің жігіт балам күшті, дәу жігіт болды. Жігітте 7 қазына болады. Батыр жігіт, аха, 5 қаруын асынып алған жігіт. Одан соң мынау кім? Қыз. Қыз, сұлу қыз, аха, әдемі қыз. Кітап, білімді болуымыз керек, аха. Одан соң астымызға неге мінеміз? Мынау не? Атқа мінеді екенбіз. Ит, тазы итіміз болады екен. Содан соң мынау мылтық. Одан соң мынау бүркіт болады екен. Содан соң аспанда бар ғой, аспанда бүркіт. Санайықшы, қанша болады екен? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сөйтіп, жігітте қанша қазына болады екен? 7 қазына болады екен. 7 қазынаны білейік, балалар. Сау болыңдар. Сау болыңдар.